Экзотикалық жануарлар мен құс өсіруген етті қостанайлықтардың саны жыл сайын көбейіп келеді. Бірақ алуан түрлі кеміргіштерді емдеу мәселесі қиындық тудырып, Астана мен Алматы сияқты үлкен қалаларға баруды қажет ететін. Енді аурудың алдын алудың амалы табылды. Аймақта білікті ветеринар маман қызмет көрсете бастады. Светлана Штепнер бір сыпыра ветеринарлық емхананың табалдырғын тоздырған, ауруға тап болған ала қоржынды емдей алмай әлек, әйтеуір білікті маманға кезігудің сәті түсті. Это хомячок, ему 3 года. Ала қоржыным 3 жаста. Осыған дейін қолымнан келгенше дәрі беріп емдейтінмін. Енді білікті маманның қабылдауына келіп отырмыз. Білікті маман Павел Фридман сирей кездесетін жануарларға да ем-дом жасайды. Бауыр мен жорғалаушы, кеміргіш, сүтқоректі дейсіз бе, жануардың неше түрлісін дерттен аяқтырған. Қос пен кеміргіштер, мысық пен ит сияқты үй жануарлар емес, сол себепті олар аурулардың соңына дейін жасырады. Тиісінше иелері бізге келгенде ауру әбден асқынып кетеді, ал мұндай кезде көмек көрсету қиынға соғады. Сондықтан профилактиканы басты назарда ұстаған дұрыс. Жылына ең кемі 1 рет маман көмегіне жүгінуге керек. Былтыр бұл емханада 10 000-дай жануар емделді. Жануарларды зертханаларда диагностикадан өткізіп, рентген жасауға болады. Очень мало специалистов данного профиля. Бізге экзотикалық жануарлардың иелері жиі келетін, алайда арнайы көмек көрсететін маман болмайтын. Себебі біздің жұмыс ит пен мысық емдеуге бағдарланған. Жалпы Қазақстан бойынша экзотикалық құс, жылан, өрмекшілер емдейтін мамандар жоқтың қасы десек болады. Емхана дәрігерлерінің айтуына қарағанда, тұрғындар тарапынан ерекше жануарларға деген қызығушылық жоғары, енді арнайы маманның пайда болуымен келушілер қатары 2 есе артады деген болжам бар. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.